Мүлік пен капиталды жария етуге қатысты Астана қаласы бойынша 140, Ақтөбе облысы бойынша 70, Ақмола облысынан 21 өтінім түсті. Бүгін мүлікті жария етуді ұйымдастыруға тікелей жауапты қаржы және әділет министрлігінің өкілдері науқанның 4 күндік нәтижесін хабардар етті. Олардың сөзінше, қазір барлық аудандық, қалалық және облыстық әкімдіктер жанынан арнайы комиссия құрылып, төлемдерді аударатын ортақ код ашылған. Ол 206-110 коды. Еске салайық, 1 қыркүйектен бастап елімізде мүлік пен капиталды жария ету науқаны басталды. Оның аясында қаржы мен ел ішіндегі және шетелдегі жылжымайтын мүлік заңдастырылады. Науқан 2015 жылдың 30 желтоқсанына дейін жалғасады. Бұл жерде ең біріншіден мен өзім атап кетейін дегенім, мынау әсіресе жылжымайтын мүлікке байланысты, мынау ауылды жердегі халық осы өзінің жаңағы соққан ғимараттарын немесе үйлерін болмаса басқа құрылыстарын осы заң арқылы пайдаланып тез уақытта заңдастырылады.